Болған оқиға. Періште жазасы. Авторы Шалқар Әбілдаева. Ол ақыл-есі толық жетілмеген, 25-тен асқан ұлы мен оның кішкентай күшігін жетектеп күнде аулаға шығатын. Бір қарағанда дене бітімі соқалдай көрінген жас жігіттің 5 жасар балаша мәз болып күшікпен ойнағанын көргенде байғұс шешесін аяп-ақ кететінбіз. Бірде әлгі әйелмен тілдесудің реті келді. Күйеуі баласының ауруы туралы білген соң бұлардан кетіп қалған. Аурушаң баланы өсіру үшін амалсыз өзі де жұмыстан шығуына тура келген. Жұмыстан шыққаным да дұрыс болды. Әйтпесе кім білген деп барып көзіне жас алған келіншек әңгімесін бастады. Жедел жәрдем ауруханасының гинекология бөлімшесінде біраз жылдар жұмыс жасадым. Сіз білсеңіз ғой, күніне қаншама әйел жасанды түсік жасататынын. Алданып қалған қыздар, жеңіл жүріске салынған сылқымдар, ішімдікке әуес әйелдер, бәрі де тезірек құрсағына біткен тіршілік иесінен құтылғысы келеді. Ал енді некелі келіншектер ішіндегі өлі баласынан айрылғысы келмей шырылдайды. Кей күндері ерікті түрде аборт жасатуға келгендердің көптігінен оларға кезек тимей қалатын. Білесіз бе, бір келіншек алдыма жылына 4 рет келген болатын. Өзі араққа да, еркекке де әуес. 2-ші рет жасанды түсік жасатқан соң, енді спираль салдырып ал, бұның болмайды деп ескерткенмін. Спираль салдырам деп жүргенде тағы біреулермен ішіп, артынан жүкті болып қалатын. Болды, соңғы рет деп ақталып келіп тұрғанда басынан бір салғым келетін. Бірақ ақысын төлеп, дәрігерлермен келісіп кеп тұрған соң амалсыз іске кірісетінмін. Ол кезде алқаш әйелге бала не керек, алдырып тастағаны дұрыс. Тәйірі кімнен жүкті екенін өзі де білмейді осы, деп өзімнің жұмысымның дұрыстығына күмән келтірмейтінмін. Осылайша біреуді аяп, біреуді ақтап, біреуді даттап жүріп, қаншама әйелдерге жасанды түсік жасаттым. Қаншама баланы көрер жарығынан айырдым. Мен мына қолдарыммен талайлардың өміріне балта шаптым. Әрине, ол кезде ауыр күні арқалап жатырмын деп ойланбадым да. Жігерсіз еркекпен бас қосқаныма да, баламның диагнозын естіген кезде де, күйеуім бізді тастап басқаға кеткен кезде де өмірдің өзін кінәладым. Маңдайыма жазылған тағдырға нағылет айттым. Сөйтсем, бұ дүниеде жасағаның о дүниеге кетпейді екен, соған көзім жетті. Бірде алдыма бір келіншек келді. 2-ші рет баласын түсіріп алыпты. Көзінен жас төгілмесе де, жүрегінің жылап тұрғанын байқадым. Әңгімеге тартып, алдандырмақ болдым. Бұл періштелердің жазасы ғой. Кезінде қайын сіңлімді де, өз сіңлімді де жасанды түсік жасатуға ертіп келіп, өзім алып қайтқан едім. Енді міне, бұл жерден менің де құрсағым бос қайтып барады, дегенде жүрегім дір ете қалған еді. Олай болса, менің баламның аурушаң болғанына менің кесірімнен ғой, яки мен өз күнәларым үшін талай баланың жанын жер бастырмай көкке қайта қайтарғаным үшін жауап берудемін. Осы ойды ойлаған сайын, білесіз бе, мен жеңілдеп қаламын. Баламды біреулер аурушаң, ақыл-есі дамымаған деп күдіктеніп қарап жатады. Ал ол мен үшін, мен ғұмырын үзген періштелердің жиынтығы сияқты. Мәңгілік періште күйінде қалған бала көңілі соның дәлелі емес пе? Қараңызшы, асыр сағылып ойнап жүргенін. Ол еш уақытта пенделердің уайымын түсінбейді. Шынайы қуана біледі. Өтірік айтып күлгірсуді білмейді. Қалай тез өкпелесе, солай ашуы тез тарқайды. Көңіліне жақын нәрсеге алданып, мәз болады. Ол ешқашан өспейді. Мейлі, есесіне балалығымен мені ұзағырақ қуантады, деп күлімсіреп күшікпен ойнап жүрген
баласына бір қарап қойды бұрынғы дәрігер әйел. Иә, оның жан жарасына шипа болатын баласы бар. Жасанды түсік жасатам деп, өзіңді де, өзгені де күнәға батырмайықшы, замандас келіншектер.